Жазғы демалыс маусымында балалардың қауіпсіздігі басты назарда. Осыған орай жауапты қалалық комиссия мүшелері шақардағы көп пәтерлі тұрғын үйлерге рейд жүргізді. Мақсат жазатайым оқиғалардың алдын алу. Қалалық комиссияның жылжымалы мәжілісінің басты мақсаты балалардың терезеден құлау жағдайларын болдырмау. Өйткені жаз басталысымен осындай оқыс оқиғалар жиілейді. Бұған себеп ашық қалған терезелер мен ата-ананың салғырттығы. Терезеден құлау фактілері былтырғы жылы 7 факт орын алса, биыл 4 бала терезеден құлау фактісі болды. Енді бұлардың ішінде балаларымыз аман сау, бірақ та осыларды алдын алу үшін тұрғындар арасында түсіндірме жұмыстарды комиссия мүшелері қаланың әрбір түкпірінде түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жүр. Балалардың қауіпсіздігіне мән беру қайғылы жағдайға соқтыруы әбден мүмкін. Комиссия мүшелері оқыс оқиғалардың алдын алу үшін түсінік жұмыстарын жүйелі жүргізеді. Біздер енді 9-шы қабатта тұрамыз, көп балалы семьямыз. Біздер енді баламыздың қауіпсіздігі үшін терезелерге торлар орнаттық, темір жаңағы қорғаныш торларын. Соңғы кездері кәмелетке толмаған балалар мен жас өспірімдердің скутер, мопед сияқты көлік құралдары мен жол ережелерін бұзу, жарақат алу жағдайлары тіркелуде. Жыл басынан бері бізде 73 факт жол көлік оқиғасы орын алған болса, соның ішінде өкінішке орай 4 кәмелетке толмаған бала дүние салды. Сондай-ақ жаз мезгілінде белгіленбеген орындарда, жабдықталмаған жағажайларда суға шомылу қауіпсіздігін сақтау туралы жадынама таратылды. Бұған дейін қалалық төтенше жағдайлар басқармасы қызметкерлері мектептерді аралап оқушыларға түсіндіру жұмыстарын жүргізген. Жаз уақыты басталайын деп жатқан кезде барлық мектептерден білім басқармасымен бірлесіп ата-аналар жиналысына қатысып түсіндіру жұмыстары жүргізілген болатын. Қазіргі таңда қала аумағы бойынша 3 лагерь жұмыс жасауда. Қайғылы жағдайлардың алдын алу үшін ата-аналар ең алдымен ұл қыздарына қарапайым мінез құлық ережелерін жиі ескертіп отыру қажет. Ұлықпан Елеу, Алтынбек Тынышқалиев, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.